Қайырлы таң, көз қарақты көрермен, сіздермен бірге жұма таңында таңына тұрған атқан таңға ақ тілек бағдарламасы және студия төрінде әдеттегідей мен Айым Даниярқызы. Олай болса, біз бағдарламамызды бастаймыз. Бүгін 10-шы желтоқсан, жұма күні және де бүгін жылдың 344-ші күні екен, яғни жылдың аяқталуына 21 күн ғана қалды. Күн аяздатып келеді, қыстың лебі сезіліп жатыр. Күн райы бізді осылай қуантады екен. Негізінде жұма күні бұл мұсылмандардың мерекесі. Әрине, әр таңымыз, әр күніміз Алланың бізге берген нығметі, бірақ дегенмен дәл осы күні жақсылық жасау және садақа беру амалдары жасалуға жет екен. Әрмен жалғастырамыз, олай болса, келесі айдарымыз атаулы күндерге көшейік. Және де бүгін бір ерекше мереке бар екен, терезе алдында отыру күні дейді, олай болса, бәріміз бірге көрейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Бүгінгі кешті тағы бір керемет мереке терезеде отыру күнін атап өтуге болады екен. Бұл жұмысты еркектер мен балалар жақсы көреді, өйткені терезенің алдында отырып, көшеде асығып бара жатқан жаяу жүргіншілерді көру өте қызықты жұмыс. Сонымен қатар, бүгін дүниежүзілік футбол күні аталып өтеді. Мереке ресми мәртебеге ие болмаса да, өте маңызды оқиғаға айналған. Футбол әлемдегі ең танымал ойын, оның бірінші мыңжылдық тарихы бар. Ежелгі Қытайда, Спарта мен Римде доп тепкені жайлы жиі айтылады. 1930 жылдың шілдесінде Уругвайда алғашқы әлем чемпионаты өткізілген болатын. Және де бүгінгі күн тәуешкі белгісінде орналасады. Өз мақсатыңызға жету үшін бар күш жігеріңізді салуға тырысыңыз. Бөтен адамның кеңесіне құлақ салмаңыз, не керек екенін өзіңіз жақсы білесіз. Әрине, кешке қарай шаршай бастайсыз, алайда сіз қысылатын ештеңе жоқ, қайта атқарылған жұмыстан ләззат аласыз. Құрметті көрермен, арнамызға жаңадан қосылған телекөрермендеріміз болса, тағы бір мәрте қайырлы таң. Сіздермен бірге атқан таңға ақ тілек бағдарламасы және де дәл қазір бізде сұхбат айдары. Ал студиямызда қонақта Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған облыстық шығыс толқындары атты өнер фестивалінде эссе номинациясы бойынша байқаудың жеңімпаздары атанған балалардың ұстазы Акимжанова Данара, яғни сіз 15-ші мектепте жұмыс жасайсыз, иә, қазақ тілі әдебиет пәнінің ұстазы, бірақ орыс тілді мектепте жұмыс жасайды, орыс тілді балаларға сабақ береді. Қайырлы таң, Данара ханым, қалыңыз қалай, көңіл күйіңіз қалай? Сәлеметсіз бе? Қалым өте жақсы, көңіл күйім өте көтеріңкі. Керемет, жеңістеріңіз құтты болсын деймін, әлі талай биіктерден көріне беріңіздер. Олай болса, біз сұхбатымызды бастайық. Жаңа айтып кеткенде, Қазақстанның 30 жылдығына орай өткізілген байқауда, эссе байқауында қандай шарттар болды? Бұл жаңағы біздің Қазақстан Республикасының 30 жылдығы және де Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығына орай ұйымдастырылған көп жанрлы өнер байқауы болып табылады. Осы байқауға біз күз демалысы күні балалармен бірге күз демалысында дайындалып, осы бір ай көлемінде дайындалдық осы эссе конкурсына. Бұл байқау тек орыс тілді балаларға арналды ма, әлде жалпы өтті ме? Иә, әрине, бұл байқаудың басты бір ерекшелігі болып табылады. Бұл байқау жаңағы орыс сыныптарының және де басқа ұлт өкілдерінің балаларына арналған байқау. Керемет. Онда сіздер байқауға қатысқан кезде жас айырмашылықтары болды ма? Жас айырмашылықтары болды. Жаңағы бұл байқауда 5 жастан бастап 17 жас аралығындағы оқушылар, жаңағы бүкіл Семей қаласының оқушылары, одан кейін немене Шығыс Қазақстан облысының басқа аймақтарынан да көп мектептер қатысты. Енді бұл байқау басқа ұлт өкілдері қатысты деп жатсырсыздар. Солардың патриоттық сезімін ояту мақсатында болды ма?
Я, әрине, бұл байқаудың өзінің мақсаты жаңағы бос уақытты балалар тиімді пайдалануға. Осы күзгі демалыс барысында біз мектепте қосымша білім балаларға береміз ғой. Жаңағы үйірме жұмысын жасаймыз. Сол кезде уақытты біз тиімді пайдаланып, балаларды осындай байқауға қатыстырдым. Бұл олимпиада ретінде өтті ме, әлде қандай форматта өтті? Бұл қашықтық онлайн форматында өткен байқау. Жаңағы біз демалыс күндері осы эссені жаздық, балалармен дайындалдық. Тақырыбы негізі екі бағытта өтті, жаңағы көркем сөз және эссе. Содан кейін біз балалармен ойланып, көбіне сол эссе номинациясын таңдадық. Күз туралы жазды, біздің мектептен, 15-ші орта жалпы беретін мектептен жаңағы 6 бала қатысты, 6 оқушым. Оның ішінде 5-ші сынып және де 3-ші сыныптардың оқушылары болды. Байқау бөлімдерге бөлінді ме, әлде тек эссені онлайн форматта жіберу керек болды ма? Бөлімдерге бөлінді, жаңағы көркем сөз, алдында айтып өткендей, және де эссе. Соны біз оқушыларға таңдау мүмкіншілігін бердік. Балалар өздері таңдап алды, мұғалім осылай эссе жазайықшы деп. Содан кейін тақырыпты әрине біз эссе жазған кезде жазылым дағдысын дамытуда жаңағы орфографиялық сауаттылық нормаларын сақтай отыра балаларға мен мәтін бердім. Сол мәтінмен біз ең бірінші танысып алдық балалармен. Сол танысу арқылы жақсы бір мағыналы баланың өзінің ойын айтып мәтін құрап осындай эссе жаздық. Ал негізінен осы орыс балалары, орыс тілдегі балалар, оқушылардың қазақ тіліне деген қызығушылықтары қандай дәрежеде? Немесе таза қазақша сөйлей алатын оқушыларыңыз бар ма? Енді таза қазақша сөйлей алатын оқушыларым бар деп айта алмайм. Бірақ балалар өте талпынысып, үйреніп жатыр. Енді жаңағы сабақты біз енді сабақты ұйымдастырған кезде балалардың қызығушылығы арту үшін көптеген ойын, әдіс тәсілдерді қолданамыз. Саралау оқыту әдісін қолданамыз. Содан кейін жаңағы балалар мультфильмге әуес, Наруто, аниме мультфильмдерін көп көреді. Сондықтан әр сабағымды қызықты өткізуге тырысамын. Жаңағы Нарутоның достары Сакси дейді, одан кейін Акира дейді, оларды қонаққа шақырамын. Балаларға айтам, балалар міне қарандашы, бүгін сабаққа кім қонаққа келді деп. Содан кейін олар қызыға қарап, мұғалім мынау жаңағы сакция ғой деп. Содан кейін ары қарай біз оны жалғастырып, қазақша біз олармен танысамыз. Олардың мінездері қандай, жағымды кейіпкер ме, жағымсыз кейіпкер ме деп. Балаға ойын ретінде, бірақ та ойын ретінде ойын болса да, бала оның жаңағы кейіпкерлердің қандай екеніне өздері байқамай жауап береді қазақша. Сондай әдіс тәсілдерді қолданамыз. Енді көптеген әдістер бар. Жаңағы мюссингер әдісі, адысқан әріптер әдісі. Одан кейін жаңағы сурет сөйлейді әдістерін көп қолданамын. Керемет, бұл әдістерді менің түсінгенім бойынша онлайн форматта көп балалар телефонға тәуелді болып қалды ғой. Түрлі видеолар көрді, түрлі мультфильмдер көрді, солардан сонымен жандандыра отырып, бірге қосып отырып, балаларды оқыту әдісін қолданады екенсіз. Бұл өте керемет деп ойлаймын. Ал балалар қазақ тілін оқыған кезде тек осылай сөйлеу мәнерін ғана түсінеді ме, әлде орфография жағын барлығы өтіледі ме сіздерде? Енді әрине бізде жаңағы қазақ тілін үйреткен кезде әдебиетте жаңағы грамматикалық нормаларда жаңағы айтылым, оқылым, тыңдалым, тілдік бағдар нормалары бәрі бірге жүреді. Біз жаңағы сабақта соның бәрін қосып бірге үйретеміз. Ал осы алдымызда келе жатқан мерейтой қарсаңында, тәуелсіздіктің 30 жылдығында бұл балалар қазақша өлең оқиды ма? Әрине, қазақша өлең оқиды. Және де Абай әлеміне саяхат атты біздің мектепте жаңағы үлкен іс-шара ұйымдастырылады. Сонда балаларымыз қатысады, тақпақтарды мәнерлеп оқиды. Керемет. Енді алдағы жоспарларыңыз қандай? Тағы да бір осындай сайыстар, байқауларға қатысуға не бер қой? Заявка деген қазақша ғой? Өтініш. Осындай бір іс-шараларға қатысуға өтініш хаттар жіберіп қойдыңыздар ма?
Енді болашақта әрине ондай сайыстар байқауларға қатысамыз, дайынбыз. Балаларға енді тілейтінім тек қана осындай сайыстарға қатысып жүлделі орындарға ие болғанын. Керемет, сіздерге алдағы жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, оқушыларыңыз үлкен белестерге жете берсін, және сіз де. Олай болса, келесі кезекте, құрметті көрермен, біз жаңағы эссе байқауында жеңімпаз атанған оқушылармен сұхбаттасатын боламыз. Таңғы бағдарламамызды әрмен жалғастырамыз, және студияда біздің екінші қонақтарымыз. Жаңаға айтып кеткен Шығыс толқындары атты өнер фестивалінде эссе номинациясы бойынша байқау жеңімпаздары Роман және де Аяру. Доброе утро! Как настроение? Хорошо. Олай болса, көрермен, біз қазақша сұрақтары қойып көрейік. Роман, сен неше жастасың? Менің атым Рома. Неше жастасың? Мен 8-демін. Қай мектепте оқисың? Нешінші сыныпта оқисың? Мен үшінші сыныпта оқимын. Керемет. Нравится ли тебе учить казахский язык? Да. Аяру, сен 15-ші мектептен келіп отыр екенсің, е? Саған қазақша үйренген ұнайды ма? Иә. Бірақ негізі сен қазақ тілінде сөйлейсің, е? Қазақтың қызысың. Ал бұл байқауға қатысқанда сен қандай эссе жаздың? Қандай тақырыпта эссе жаздың? Қыз мезгілі туралы эссе жаздым. Онда күздің көркін бейнеледің бе сонда? Қиын болмады ма эссені жазу? Жоқ, қиын болған жоқ. Вам все-таки легче на русском, да, говорить? И что вас мотивирует? И как проходит ваш урок казахского языка? Круто. Весело. Нормально все. Заинтересовывает вас чем? На всякие вопросы отвечать. Веру? Учить казахский это очень прикольно и интересует тем, что мы играем и учимся одновременно. А что вы играете? Мы прикрепляем какие-то картинки на доску. И учитель говорит какое слово, а мы его вот так показываем. Давай. У нас такое. Осымен, құрметті көрермен, біздің эфир уақытымыз аяқталып қалды, және білдіршіндерімізге біз ары қарай қазақ тілін оқуда тек табыс тілейміз, қазақтың патриоты боларсыңдар деген үміттеміз. Пожелайте друзьям что-нибудь. Здоровья и счастья. Давай. Тоже здоровья и счастья. Құрметті көрермен, олай болса, біз осымен бағдарламамызды тәмамдаймыз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Келесі күні кездескенше. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі апта күнде кездескенше аман сау болыңыздар.